Деген жылы регімізді іс қимыл арқылы білдіретін боламыз. Жақсы ма? Түсінікті ма? Олай болса бастайық. Мен сенен жылу аламын, жүрегімге саламын, досыма сыйлаймын, сәттілік тілеймін. Жарайсыздар. Балалар, бүгінгі сабағымыз ерекше сабақ болып отыр. Өйткені біз сіздермен бүгін саяхатқа кемеге отырып, саяхатқа шығатын боламыз. Қолымыз белгілі, енді экранға назар аударайық. Сол номерлердегі сандар бойынша мына генератордың тілі қай таяқшаның номеріне келсе, сол номер арқылы жауап беретін боламыз. Олай болса бастайық. Екінші номерлі оқушы. Қанша минут сайын дене тартуын жасап отыру керек? Қолдарыңызда, әрқайсыларыңыздың қолдарыңызда сыған сағаттар бар. Әр аралда жеткен жетістіктерімізді сол сағаттар арқылы қағаздарға бағалап отырамыз. Мына жерде толық жауап берген, әр сұраққа толық жауап берген оқушыға 2 деген балл беріледі. Жаңағы жауап берген оқушыға өздеріңіздің смарт сағаттарыңызға 2 баллды қосып қойсаңыздар болады. Көрдіңдер, оқушылар бізді толқындап тағы да бір арал алып келді. Бұл аралымыздың аты қалай екен? Экранға қызықты ақпарат аралы екен. Жақсы. Бәріміз экранға назарымызды аударамыз да экранда қандай суреттерді көріп тұрмыз. Жансек. Ноутбук, ұялы телефон, планшет. Қандай таңдау кез келген ақпаратты біз компьютерден екінші компьютерге тасымалдау үшін
Bitim.